Маңғыстау мен Батыс Қазақстан халқы сайлауға қазақи киіммен барса, түркістандық шабандоздар салт атпен жетті. Ал Таразда ұлттық спорт түрлерінен сайыс ұйымдастырылды. Шымкентте сайлау учаскесіне келген тұрғындар үшін ақ дастархан жайылып, саяси науқан нағыз мерекеге айналды. Тараздағы 28-ші сайлау учаскесі іште дауыс беріп жатыр, ал сыртта спорттық ойындар сайысы қызып тұр. Өз таңдауын жасауға келген жаста, жасамыста жарысқа қуана қатысты. Көпшілік асығату, қол күресімен дойбы ойнаудан сынға түсті. Сайлауға дауыс беруге келдім, я, өз қалауымды жасауға келдім. Бір жағынан мен жастармен шашка ойнап отырмын. Ал мынау көкпаршылардың жаттығудан шыққан беті. Түркістан облысының Шақпақ ауылындағы құрама команда сайлау учаскесіне бірге келді. Шымкенттегі Ынтымақ және Нұршуақ шағын аудандарының тұрғындары бүгін сайлау учаскесіне ауыл аймағымен түгел келді. Барлық іске жұмыла кірісетін жұртшылық саяси науқанда да бірлік танытты. Дауыс беріп болған соң тұрғындар Наурыз мерекесін тойлауға кірісті. Ақ дастархан жайылып, балалар асық атып арқан тартты. Мы бүгінгі сайлауымыз өте бәріміз белсенді боп бар қатысып, белсенді боп қайтып, наурызымызды өткізіп отқан жағдайымыз бар. Қазақстан елін көтеру үшін бәріміз атсалысайық. Батыс Қазақстанда Сырым ауданына қарасты Өлеңті ауылында ақжаулықты аналар дауыс беруге ұлттық киіммен барды. Ауыл келіндерінің дені көп балалы ана. Киімдерімізді, ұлттық нақыштарымызды біз әрдайым кішілерге үлгі етіп, үлкендерден өнеге алған ауылымыз. Болашақта үлкен үміт күтеміз, еліміздің тыныш болғанын, көп жақсылықтар болғанын қалаймыз. Маңғыстау облысындағы Баянды ауылының тұрғындары да сайлау учаскелеріне қазақи киіммен барды. 8 мың тұрғыны бар елді мекенде сайлаушыларға шұбат пен бауырсақ ұсынылды. Елмира Каленова аймақтағы әріптестерінің көмегімен Қазақстан ұлттық арнасы.